көлік жүргізушілеріне құлақ қағыз. Бұдан былай сіз Шымкентке бара қалып, ол жақта полицейлер көлігіңізді тоқтатып, сізге бірден сыбайластық туралы сөз қозғай қалса, саспаңыз. Себебі жыл басынан бері 10 полицей сотты болған шаһарда жаңа ереже енгізілді. Енді жол сақшылары көшеде тоқтатқан көлік жүргізушісіне бірінші жол ережесі туралы емес, сыбайластық жайлы ақпар беру тиіс. Жаңа талап жол бойындағы сыбайластықтың алдын алады деп күтіліп отыр. Бүгінен бастау алған жобаның жай жапсарын тілші тарқатсын. Пара берсеңіз, қылмыстық жауапкершілікке тартыласыз. Бұл Шымкенттік жол сақшыларының сәлем сөзіне айналатын тұрақты тіркес. Өйткені бұдан былай қаладағы барлық полицей әр тоқтатқан көлік жүргізушісіне осылай айтуға міндетті. Осы арқылы күн сайын мыңдаған азамат пара берудің қылмыс екенінен ақпарат алмақ. Bizde özü 350-400 kizmetker kündelikte kizmetker çıkart. Her bir kizmetkerimiz 10-15 10 çaktı avtokolik jürgüzüşünü toktatkanda, yani sonda 1,5 mıñga juuq jürgüzüşünü biz eskerte alamız. Yani osında kılmıstık kuzuluşka, zanbuluşka barmağın. Бұл бастаманың қолға алынуына негізгі себеп құқық қорғау саласындағы етек жайған сыбайластық. Статистикаға сүйенсек, соңғы 2 жылда қалалық полиция департаментінің 12 қызметкері бармақ басты көз қысты әрекетке барған үшін сотталған. Содан кейін антигордың сыбайластық картасына еріпті. Құқық қорғау жүйесінде сыбайлас жемқорлық фактілері болған соң ол картаға енгізілген. Бұл картаға енгізілген соң үлкен мониторинг жасалады. Сонымен қатар мынау план істелінеді. Бұл сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін анықтап, оны қалай жоятынымызды. Жаңа жобадан антикор өкілдері мен құқық қорғау саласының қызметкерлері жақсы нәтиже күтіп отыр. Ал көлік жүргізушілері болса, талап мықты, тәртіп қатал болуы керек деп есептейді. Нәтиже береді деп ойлаймын енді. Мына телевидениеден шығып тұрған екен нәтиже береді, енді ел жұрт көрген екен нәтиже береді. Жақсы жаңағы тәртіпке алынса болады ғой. Пара берумен қатар оны алу да үлкен қылмыс екенін жүргізуші мен полицейдің есіне бірдей салатын жобаның қандай нәтиже беретіні алдағы уақытта талдана жатар. Айтпақшы, бұдан былай тоқтатқан полицей сыбайластық туралы хабарламаса, жүргізушілер оның үстінен полиция департаментіне шағымдануға құқылы. Мақсұт Жарылқасын, Виталий Зайнтинов, Атамекен Бизнес арнасы, Шымкент.